Саламатсыздар ма? Мен Қазақстан тарихы және әлеуметтік пәндер кафедрасының аға оқытушысы, педагогика ғылымдарының магистрі. Мен бүгін сіздерге қазақ тілі сабағынан қазақтың ұлттық киімдері туралы сабағымды бастаймын. Сабақтың мақсаты ұлттық киімдердің ерекшеліктерін, даму тарихын әшекейлеу әдістерін меңгерту, киім мәдениеті туралы ой қалыптастыра отырып, өз мүмкіндіктерін қолдана білуге үйрету. Дамытушылық оқушы студенттердің эстетикалық талғамын арттырып, ұлттық киімнің тарихын зерттеуге қызығушылығын арту, ойын, қиялын, тілін дамыту. Тәрбиелік жағынан өз халқының салт-дәстүрін сыйлауға, құрметтеуге, мақтан етуге, өркендетуге тәрбиелеу. Пәнаралық байланысты тарих пен әдебиет сабақтарына материалдарды қосып айтамын. Пайдаланған әдебиеттер қазақ халқының ұлттық киімдері, бейнелеу өнері, сымбат қазақтың ұлттық киімдері. Бүгінгі менің өтетін сабағым силабусқа, оқу әдістемелік кешеннің типтік бағдарламаға сәйкес. Енді менің айтайын дегенім, қазақ халқының көптеген ұлттық киімдерінің түрлері өте көп. Оның ішінде сәукеле, камзол, бөрік, шапан, кимеше, тымақ, тақия, шашбау, түйме, қапсырма, білезік, сырға, сақина, мойыншақ, маржа, ою, өрнек, үкі, мәсі, шекелік, тымақ, өңір жиекпіні тағы да басқа түрлерін айтуға болады. Соның ішінде бүгінгі менің алайын деп отырғаным бөрік. Бөрік қазақтың елінен қалыптасқан ұлттық бас киімі, оның бағалы ақ терісінен және жас төлдің ел терісінен тігеді. Оның жаздық және қыстық түрлері болады. Археологтардың ежелгі жерлеу орындарында жоғары қоныс тәрізді бөріктерді тапты. Мұндай бас киімдер біздің дәуірімізге дейінгі 7-8 ғасырларда Қазақстан аумағында өмір сүрген сақ тайпаларына кең таралған. Бөріктің құнды даналарының бірі Есік қорымынан табылды. Онда алғашқы алтын адам табылғаны белгілі. Патшалық сақ бөрігі күрделі өрнектермен безендірілген. Оның биіктігі 65 сантиметрді құраған. Қалып Зейнолла Самашев сақ кезінде жоғарғы бас киімдерді мәдени және діни қайраткерлер алып жүрген атап өтті. Оның айтуынша алдағы уақытта сақ бас киімі батыс Еуропаның дін қызметкерлерінің бас киімдерінің прототипі болғанын дейді. Терінің түріне қарай бөрік әр алуан аталады. Құндыз бөрік, сусар бөрік, кәмшат бөрік, жанат бөрік, түлкі бөрік, елтірі бөрік, тағы да басқа түрлерін айтуға болады. Оны ерлер де қыздар да киеді. Сусар бөрік, түлкі бөрік, мына өздеріңіз көріп отырғандай, жанат бөрік, бөрік тігу. Аң мен мал терілері иеленіп тазаланып болған соң далаға жайып иіс қоңысын кетіріп бөрікке сәйкестендіріп пішіп астарлап тігеді. Бөріктің төбесін қымбат, күрең, қызыл, жасыл, көк, қара өңді қолдан тігеді. Бөріктер ұзынша, сопақша, төбесі үшкір, күн қағарлы 3-4 немесе 6 қиықтан құралады. Қиығына қарай оны 3-4-6 сай деп атайды. Қыздар киетін бөрік дөңгелек, төбелі, конус тәрізді мектеу болып келеді. Қыстық бөрік ішіне жүн немесе мақта салып тігілсе, жазық бөрік ішіне мақта салынбай қос астарланып тігіледі. Төрт төбелі бөрік киізден салып 3 құлақ тымақтың төбесіне ұқсас тігіледі. Қазақтар бөрікті ешқашан жерге тастамаған және оны мүмкіндігінше жоғары ілуге тырысқан. Бөрікті безендіру. Сәндік үшін төбесіне үкі, жиегіне монша, шаша, түрлі асыл тастар, түйме, оқа, зер, күміс тағылады. Тысына маржан тағып, әшекей сәндік үшін ою салады. Төбесіне шоқпардай үкі тағып, оның түріне асыл маржан тағады. Оқалы бөрік құндызбен жектеліп, қызыл немесе көк масатымен тысталады. Бөріктің төрт сайының тігісін бастыра отырып, оқа ұстайды. Сайларының арасы алтын, күміс жіптермен безендіріледі.
Kızlardan bölgünün köminesi türü, şalpak, tübüsü, tör, sayıda, büyük de olup geledi. Altın, kümüz, tegelerimen, asıl jüptelimen bezendirledi. Ökide tarladı. Dögülük bölük tübüsü kezdenine mahtar tartılıp, sarılıp, katılıp, astar, tız kaptalıp tırledi. Dögülük bölükke ökü tarladı, және оны тек қызбалар киеді. Бөрікті қазақ халқы сияқты, қарағалпа, қырғыз, башқұрт, татар, ұйғыр тағы да басқа халықтар киеді. Енді келесі бізді тақия. Тақияны ерлердің жеңіл бас киімі. Тақияның түрлері көп, биік төбелі, тегіс төбелі және үшкір төбелі тақия. Ерлер киетін тақияда теңге, моншақ болмайды. Оның есесіне олар мүйіз, атерін, шырмауық сияқты өрнектермен кестеленеді. Машинамен қолмен таңдай, ирек, қабырға, тігістерімен әдемленіп сырылады. Тақияны күріштен, қыжымнан, астан жібектен және сәтеннен тігеді. Оның төбесі үш бұрыш формалы төрт не алты сайдан құралады. Алдымен олардың тігісін ішіне қаратып құрайды да, одан соң сайлардың етегін тақияның етегіне қондырады. Тақия мыжылмай өз формасын сақтап тұру үшін, оның астары мен қос астарын беттестіріп, жиі етіп сырайды. Мына суреттен өздеріңізге көрінгенде, мына жерде мына үш түрлі несі көрсетіп тұр. Одан кейін жуып, шетінен басқа түсті матамен әдептен көмкереді. Сайлардың және тақияның төбесі мен етегінің қоспа тігістері білінбеу үшін сол тігістерді бастыра жібек жіппен әдемілеп шалып тігеді. Қазіргі кезде жергілікті кәсіпорындар әртүрлі тақия жасап шығарылады. Назарларыңызға рахмет.